300-ден астам мүшесі бар кәсіпорын жұмысшыларымен кездесті. Жалпылтық социал-демократиялық партиясының штаб өкілдері үгіт-насихат жұмыстарын оңтүстік Астанада жалғастырды. Кандидаттар саяси ұйымның сайлау алды бағдарламасын таныстырды, ал кәсіпорын жұмысшылары болса медицина, білім, баспана мәселесі бойынша көкейде жүрген сауалдарын қойып жауап алды. Социал-демократтардың Алматы штабы аса белсенді, жалпы 80-ден астам кездесу ұйымдастырып, өңір тұрғындарымен жүздесіп шыққан.